Атыраудың о кезде көріп қой, көріптің политехникалық техникумына барам. Құрылысшы болам деген кісімін негізі әуелде. Сосын 9-шы класта неге келіп оқығаннан кейін менің ойым өзгерді. Менің ойыма почему-то соңғы жағынан жаңағы әкем ойыма түсе беретін болды. Осы менің әкем неден кетті екен? Қандай ауыр екен менің әкемдігі деген ой келді де, мен медицинаға барам деген шығардым. Соныменен 10-шы класты бітіріп медицинаға тапсырдық. Сосын біздерді сол жылы бірінші рет вне конкурсный набор деген шықты. Ауылдан келген балдарды әрбір конкурссыз қабылдайтын. Сол вне конкурсный наборменен барып Ақтөбенің медициналық институтына түсіп кеттім. Біздерде 6 жыл оқыдық. Емдеу ісі деген факультетте оқыдым мен. Онда негізінен біздерде жаңағы терапия, хирургия, акушерство, детство деген сабақтарға басымдылық беріп, басқа сабақтарды да оқытады. Мысалы, көз ауруларында оқимыз біздер, тамақ ауруларында, құлағы басқа барлық ауруларды оқимыз, бірақ негізгі бағыт жаңағы төртеуіне беріледі. Даже біздер санэпидстанцияның да нелерін, элементтерін, туберкулезін, басқасын, бәрлігін оқыдық біздер. Емдеуісі болғаннан кейін. Бірақ негізгі бағыт жаңағы төртеуіне беріледі. Сол төртеуін мүмкіншілігімізше жақсы білуге тырыстық. Мысалы, общежитияда жатқан бірінші курстарға оқуға түскенде біздерде бар болғаны 28 сом стипендия алдық. Сол стипендияның 20 сомына тамақ ішіп, қалған 8 сомы біздің басқа түрлі шығындарымыз бар, соны жапты. Киноға да сонымен баратынбыз. Бір сом 40 тиын төлеп общежитияға жататынбыз. Сол ақшадан. Соның барлығын сол қалған 8 сом жапты. Келгеннен кейін енді интернатураны да біздер Атырауды неден Гурифтен өттік. Гуриф бізді алдыда Қызылқоғаға бөлді. Сол кезде мына Қызылту совхозында, қазіргі Жас Қайрат елді мекені ғой, осында қызылшаның кәдімгі эпидемиясы болды. Ауырмаған Қызылтуда ауырмаған бала қалған жоқ. Сол эпидемияда ол кезде ол Қызылтуда дәрігерлік амбулатория жоқ, тек қана медициналық пункт болды. Медициналық акушерлік пункт болды. Сонда жалғыз фельдшер жасайды, қасында бір медсестрасы бар. Сол Қызылту амбулаториясына мені сол көмекке жіберді, қасыма бір медсестрасын қосты, жаңағы Қызылшаға жіберіп атты біздерді. Қызылшаның кезінде 5 күн күндіз түн ұйықтамаған кездерім болды. 5 күннен кейін адам өзі ақ ұйықтамайды екен. Осы 6-шы күн мен ұйықтамай қалдым. Содан бастап мен сол Қызылтуда октябрьде барғаннан келесі жылдың апрельдің 24 күнге дейін жұмыс жасадым. Бесінші жылы Комсомол совхозына келін болып түстім. Комсомол совхозының Бүйрек деген елді мекенінде Қорылбайтүмен деген руға келін болып түстім 75-тің августінде. 18-ші августте келін болып түстім. 1-ші сентябрьден бастап сол Комсомолдың учаскелік ауруханасына дәрігер болып жасадым. Мен барып жұмысқа кіріскен кезде ол жердің главный врачы курсқа кетіп қалған екен. Мен барында сол жерде кім бұрын енді кісі болған менен ол кісі өзі кетіп қалды. Маған тапсырып кеткен ештеңе жоқ, ол менен бұрын енді барына ие болып сол жерде жұмыс жасадым. Талай қиындықтар да болды, қиналған кездер де болды, бірақ бәрінен де шыға білдік.
Bizler sol uçastikli aurukhananın dərgeri bolğandan kiyin, bizler özümüz terapevt, özümüz хирург, özümüz jañağı akuşer-ginekolog, özümüz pediatr, barlığın sol jerdegi bar dərger jasadı. O kezdegi artıqşılığı kazirgiden bizler misal kazir uçastikli, her bir uçastikli aurukhanada en kemi 2 dərger bolduk. Bir dərger pediatr, bir dərger terapevt. Біреуінде жақсылау, біреуінде жамандау, мысалы біздің жаңағы комсомолдың больницасында жаман баяғы ескі ГАЗ 69 деген бортовой машина болды. Сол мен 75-те бардым, 84-ші жылға дейін біздер сол бортовой машинамен жүрдік. Бірде бұзық болады, бірде далаға шығып бұзыламыз, әйтеуір не болғанда да жетеміз. Науқастың үйіне барғанша кабинамен барамыз, қайтарда кузовқа мініп қайтамыз. Жазда іштеңе емес, қыс кезінде енді қиындау болады. Бір пальтодан басқа адамда киімейміз ғой, сонымен үстіне шөп салып аламыз да, жатамыз тақалып, сонымен келеміз, тоңып келеміз, тоңсақта, бірақ енді өзіміз риза, өзімізге өзіміз. Сөйтіп жұмыс жасадық бізде. Атырауда өткен тәулікте COVID-19 вирусы 82 адамнан анықталған. Індет көрсеткіші қайта күрт артты. Әсіресе дертті жұқтырушылардың саны шаһарда өскен. Ауру жұқтырғандар 49. Аудандардағы ахуалда мәз емес. Жылойдан 18, Қызылқоға ауданынан 4 адамның диагнозы расталған. Коронавирустан қорыққанда бәріміз біздер емханадағы қыздар жалпы емхананың қызметкерлерінің барлығы мен почти ауырды деп есептеймін. Себебі бәрі 2 күннен 3 күннен қызулады, бірақ жаңағы бірде біреуі қызулап жатып қалған жоқ. Көп нәрсені, бірақ бірен-саран енді пневмониямен ауырған жатқан қыздар болды. Олар да өйтіп-бүйтіп жазылып кетті, емделіп. Олардың көбі жаңағыдай қатты ауырғандар. Біздер де жаңағы өзіміз жатып қалсақ, ғана ауруларды емдейтін кісі жоқ деп жүре бергеннен бе біздер үшін. 2 күн, 3 күн нанаға аяқтай ауырдық, сонымен жазылып кеттік. Басқа кісінің барлығы көмек көрсете алмайды. Сен единственный адамсың, сол жердегі жалғыз. Сен көмек көрсетуің керек. Егер де сен құлап атырсаң, сен аналармен бірге жылап тұрсаң, осыған ол жердегі кісіге мүмкін біреу болмаса, мысалы көп кісінің ортасында бір кісіні аман алып қалсаң, соның өзі сен үшін жақсы. Ал оны сен сөйтіп нетсең, сондықтан біздерді әлде солай салқынқандыққа тәрбиеледі ме? Әлде өзіміз өзімізді тәрбиелеп алдық па? Онысын білмеймін, бірақ біздерде ең бірінші біз жасауымыз керек деген не нәрсені де біз жасауымыз керек деген біздерде сондай ой болды. Солай өзіміз жасап бәрін үйрендік. Қазір айтуыма болады, ол кезде айтқаным жоқ. Ол кезде мен мысалы ауруды тыңдаймын, қараймын, өлшеймін, емдетемін. Содан кейін мен оларды рентгенге жіберемін міндетті түрде. Рентгенге түсіріп аламын, бірақ сыры тестіге не бермеймін, направление бермеймін. Себебі ол кезде адамдардың көбін мен өзім есептеймін. Адамдар үрейден өліп қалды. Көбі қорқып, мен мына коронавирус болдым, енді өлем деген үрейден өліп қалды. Сондықтан халқымды үрейлендірмейін деп, сол кезде мен солай жасадым. Бір жағы сосын адамдардың сеніміне байланысты. Мен біздің Жангелдінің коронавирустан нетпей қалғанын дәме жазып алады деген пиғыл болды халықта. Сол халықта сондай сенімнің арқасында олар мен не айттым, соның бәрін жасады. Кел десем келді, тұр десем тұрды, жүр десем жүрді, мынаны іш десем мынаны ішті, мынаны іш десем мынаны ішті, су іш десем су ішті, у іш десем у ішті, бәрін жасады. Сондықтан мысалы жақсы болып кетті деп есептеймін. Бірақ менің ауруларым, науқастарымның бәрі коронавирусына 10 күнде жазылды. Мына дәрігер қауымы, мен есептеймін, өздері сол
Сол мамандықты таңдағаннан кейін ол сол мамандықты өте жақсы сүйетін болса, ол еш уақытта мен қолынан келмейді, мен мынан жасай алмаймын, мен қорқам дегенді біздер өзіміз айтып көргеніміз жоқ. Біздер айта алмаймыз себебі. Біздің айтуға правамыз жоқ бұлай қарағанда. Біз сол жерде ауырған не болса да көмектесуіміз керек. Мен білмеймін ғой деген әңгімені қазіргі жас мамандар көбірек айтады. Мен білмеймін ғой дегенді. Мен айтамын, мен білмеймін дегенді айтпаңдар. Білем. Сен біліп тұрсың. Бірақ соған өзіңе өзің сенімің шамалы. Мен қателесіп кетем ау деген қауіптерің көп. Сондықтан сендер білмеймін деген әңгіме айтасыңдар. Біздерде мысалы білмеймін дегенді біздер айтып көргеніміз жоқ. Біздер бәрін іштен біліп тұрсақ та тұлдық. Кез келген нәрсені жасадық. Біздер далада әйел босандырдық, далада жара тіктік, далада басқа жұмыстарды жасадық. Біздер жаңа сынып қалған аяқтарды мын жағынан бір таяқ, мын жағынан бір таяқ салып, байлап та сүйреп апарып жүрдік. Сол жерлерде сондай жағдайлардан біздер шықтық. Ал қазіргі балдар оған қорқады. Мен ең бірінші халықтың алғысы, одан артық награда жоқ деп есептеймін. Бірақ кім болғанда да адамсың. Адам болғаннан кейін адамдық қасиеттерден, адамдық нәрселерден ешкімде ешқайға қашып құтылмайды. Еңбегінің еленгенін қай уақытта да адам жақсы көреді. Құрттай да болса, сен еңбегіңді елеп біреу рахмет айтса, соның өзіне марқайып қаласың. Мынау менің еңбегімді елеп атыр деп есептейсің, рахметіне болады.